Баршаңызға сәлем. Ауыз күйген Баян Есентаева үрлеп шуге көшті. Не Камшат Жылдыбаева не работает с Баян Есентаева, а Баян Есентаева не работает с Камшат Жылдыбаевой. Қазақтың фильмі Оскар сыйлығынан үмітті. Брюс Уиллис актерлік шеберлігі мен кәсібилігін жоғалтып алды. Индира Расылғанның ән қоржынына ұры түсті. Өнересі бұл ақпаратты айтып әлеуметтік желіні шулатты. Екі сөзінің бірінде, мен арулардың ғана шамшырағын жауға атсалса, қыздармен ғана жұмыс істеймін дейтін Баян Есентаева бастапқы ойынан айнып қалған сынды. Камшатты еркіне жіберген продюсер біраз күнде бойз бэндтің құрамын жасақтамақ. Әнші әскери адам, ол бұйрықты талқыға салмайды, бірден орындауға көшеді. Сол бұйрықты бергенімде қиғылыққа салып, дегеніме бағынбай тұрған байқаған сәтте, мен онымен қоштасамын дейді Баян Есентаева. Соңғы кездері Жолдыбаева бекеш шығармашылығындағы маңызды шаруалардың өзін бастықтармен ақылдаспай-ақ өзі шеше беретін болған. Сол себепті продюсер Камшатты Шайн продакшндағы өнерпаздар қатарынан сызып тастауды ұйғарыпты. Камшат өсті, үлкен қыз болды. Өзінің дегенмен өмір сүруді қалады. Башшылығым мен жетекшілігімнің бұл адам үшін қажет емес екенін түсіндім. Сол себепті оған табыс пен сәттілік тіледім. Жыл соңында Шанар Дұғалова да Баян мен Бағымның қарамағынан кетеді. Келісім шарттың аяқталуына байланысты деп, бұл айырылысудың себебін жұртшылыққа түсіндіргенімен, құжатты ұзарта салуға да болар еді. Тек ортақ істің әрі қарай жалғасуын екі тарапта қаламаған. Бір жыл бойы әнде, өлең шумақтарында жазбадым деген сөзді Жанардың аузынан естіген соң, өнер аспанында оның да еркін қалықтау кезеңі жетті деп түсінгенін айтады продюсер. Жанар қалыпқа салып қойып жұмыс істеуге келмейтін жан, біреудің ережесіне де бағынбайды. Ол сонысымен өзгелерден ерекшеленді. Жұмыс істеген 5 жылдың ішінде мен оған бұйырып сөйлеген емеспін. Себебі шығармашылықтан ортақ нәтиже шығару үшін сондай қарым-қатынас жасау керек болды. Баян ханым Жанар үшін жұмсалған қаржының өтелмей қалғанын айтады. Бірақ шығынды қайтарам деп жүріп, өзгенің обалына тағы қалғысы келмейтін көрінеді. Әнші мен продюсердің жолы айырылған сәтте ешкім байғұс продюсер деп айтпайды. Себебі халықтың әншіге жаны ашып тұрады. Біздің де жүрегіміз бар екенін ұмыт қалдырады. Бірақ мен сезімнің бәрін өшіріп тастап саналы түрде осы шешімді қабылдадым. Алдындағысын 6 қадам бұрын болжап қоятын продюсер қошыппен ауыз сүртіп отырмақ емес. Бойз бэндті жасақтап қойған әбден пісіріп, толыққанды өнер ұжымы қалыптасқан кезде ел таразысына салмақ. Бұған қоса талантты арудың да өнер қазанында қайнауға әзірленіп жатқанын жеткізді. Азима Сейфулла, Дәурен Мерғалиев, Ревю жаңалықтары. Еңбек еленді деген осы шығар. Режиссер Ербек Тұрсыновтың жаңа туындысы Оскар сыйлығынан үмітті картиналар қатарында. Қыркүйекте Торонтодағы фестивальде тұсау кесілетін жат фильмнің желісін автор студент кезінен бастап жазған көрінеді. Бұған дейін режиссер Ермек Тұрсыновтың екі бірдей туындысы Оскар жүлдесіне ұсынылған-ды. 2010 жылы Келін, ал 3 жылдан кейін Шал 2000 картинаның ішінен топ жарып үздік тоғыздыққа еніпті. Биыл режиссердің жат деп аталатын туындысы сынға түседі. Екі айда түсіріліп біткен фильм желісі шынайы оқиғаға негізделген. 30 жылдардың аштығынан аман қалған Ілияс есімді ер адамның басынан кешкен оқиғалары баяндалады. Байғалияға айтқан жазықтағы адамдар бірін-бірін жеп жатыр екен. Заман өзгерді ғой балам. Адамшылықтан кетіп барамыз. Жаттың тұсауы қыркүйектің ортасында Торонтодағы халықаралық кинофестивальде кесіледі. Әлемдік көрсетілімнен кейін Қазақстан кинотеатрларындағы прокаты басталады екен. Ал бүгін ол Оскар сыйлығына үмітті фильмдер тізіміне ресми түрде қосылған. Қазақстан елінен ұсынған фильм ретінде Оскар комитеті Америкада тіркеді. Бірақ жарыс енді басталады. Бірнеше жүз картина бүкіл әлемнен соған қатысады. Енді көреміз, Ермек бірінші рет қатысып атқан жоқ. Жат бюджеті жағынан бұрынғылардан арзанырақ десек те, көрерменге берері мол картиналардың қатарын толықтыратынына сенімдіміз дейді продюсер. Алда өтетін Оскарға жат картинасы кинематография өнері мен ғылымдар академиясы аталымы бойынша сайысқа түседі. Абай Түзелбай, Ғани Қалуов, Ревю жаңалықтары. Лос-Анджелестегі әйгілі Playboy жеке жайында тың туындысының тұсауын кесті. Эротикалық фильм тамашалаймыз деп жиналғандар перевозчик картинасының көрсетіліміне тап болды. Айтпақшы, бұл кеште Playboy сәнбекелері көрінбеді. Playboy жеке жайы көпшілікке эротикалық бағыттағы думанды кештерімен танылған. Ал бұл жерде аты шабысқа толы картина көрсетілімінің ұйымдастырылуы алғаш рет орын алып отыр. Дегенмен сері жігіт Эд Скрейн бұған басын қатырып жүргенге ұқсамайды, керісінше гламурдың қақ ортасынан табылғанына қуанышты.
Түсірілім барысы өте қызықты өтті. Кино да сондай болады деп сенемін. Жабық көрсетілімде «Эдскрейн» «Плейбой» мен «Байвиктің» үйлесімін айқындап берді. Ол картинаға түскен әр арудың жан дүниесіне үңіліп, не ойлап, не түйіп жүргенін бақылаған көрінеді. Дегенмен әйел Ғұмар Эттің дәл осы қылығы түсірілімге кедергі келтірген деседі. Түсірілім алаңында тек ер азаматтар болса, ондай ортада өзіңді көрсеткің келіп, бәсекелестікке ұмтыласың. Бірақ бұл жола, мен қымбат көлік тізгіндеп, жаныма бір емес бірнеше аруды алып дегендей. Айтпақшы, бір құпияның бетін ашайын, сұлулардан жалыққаным соншалық. Футбол жаңалықтармен бөлісіп, сырлас болатын жанды іздей бастадым. Кеш қонақтары шарапқа масаймай тұрғанда көрсетілімге аттанды. Бұл бөлімде әкесін құтқармақ болған Фрэнк Мартин жау құрсауына түсіп қалады. Ақырында бұл зұлымдықтың артында төрт қыздан құралған қылмыстық топ тұрғаны анықталады. Табысты туындылардың көшін бастаған «Миссия невыполнима» «Племя изгоев» кинокартинасы бұл жолы алғашқы орыннан көріне алмады. Соған қарағанда Том Круз көрерменді жалықтырып жіберсе керек. Есесіне әлем кинотеатрларының кассасын қаржыға толтырған жаңа көшбасшы анықталды. Пойдем, если хочешь жить. Бұл аптада табысы жағынан әлемдегі барлық фильмдерден оқ бойы озық шыққан «Терминатор Генезис» кино картинасы. Әйгілі Арнольд Шварценеггер басты рөлді сомдайтын бұл туындының алғаш қорынға жайғасуы күтпеген жағдай болып отыр. Себебі аталмыш фильм осыдан 2 ай бұрын қалың көпшілікке жол тартқан еді. Алайда араға біраз уақыт салып, Темір Арниді тамашалауға келген көрерменнің саны күрт өскен. Осы мерзім ішінде жалпы тапқан табысы $264 миллион болса, соңғы 7 күнде 27 миллионнан астам ақша ақшасын жинаған. Соңғы бір айда көшбасынан көрінген «Миссия невыполнима» «Племя изгоев» кино картинасы бұл жолы екінші орын еншіледі. Десек те режиссер Кристофер МакКоридің бүгінде көңіл күйі жоқ тәрізді. Өйткені оның бұл еңбегі өткен аптамен салыстырғанда екі есе аз қаржы жинаған. Осыдан бір ай бұрын тұсау кесілген туындының жалпы табысы $280 миллион болса, осы аптада $25 миллион құнды қағазын қанағат тұтты. Бұл жолы табысы жағынан мәртебелі үздік үштікке елінген кино картина «Война невест» деп аталады. Қытай елінде таспаланған комедия 20 тамыз, яғни осыдан бір апта бұрын ғана үлкен экранға жол тартқан болатын. Режиссер Тони Чанның еңбегі осы уақыт аралығында әлем кинотеатрларының кассасына $23 миллион ақшасын жинаған екен. Наша сила должна служить людям. Төрт астрономның басына кешкен оқиғаларын баяндайтын туынды табысы жағынан бұл топтамада 4-ші сатыға жайғасты. Өткен аптада 2-ші орын еншілеген «Фантастическая четверка» кино картинасының осыдан 3 апта бұрын тұсау кесілген болатын. 3 алпауыт елде және 3 бірдей жанрда таспаланған аталмыш фильмнің соңғы топтамадағы табысы $16 миллион болса, бұл жолғы табысы да өткендегі көрсеткішін қайталап отыр. Ал Джошуа Трангтың режиссерлығынан туындаған кино картинаның жалпы табысы $80 миллион ақш доллары. Соңғы топтамада табысты туындылардың көшіне ілесе алмаған «Головоломка» кино картинасы бұл жолы бестікке ілінді. Соған қарағанда Райли есімді қыздың басынан кешкен оқиғаларын суреттейтін фильм көрерменнің қызығушылығын қайта оятса керек. Қуаныш, өкініш, ашу, қорқыныш, жиіркеніш сынды эмоцияларды көрсетуге тырысқан кино картинаның жарыққа шыққан сәттен бастап тапқан қаржысы $347 миллион ақш доллары. Ал осы аптада $10 миллион құнды қағазын қанағат тұтты. Серік Қазаязбаев, «Ревью» жаңалықтары. Ревью бағдарламасын жалғастырамыз. Вуди Аллен тың жобасының басты рөліне Брюс Уиллисті бекіткен үшін бармағын тістеп қалды. Сценарий бетін ашпай келген актерді режиссер түсірілім алаңынан қуып шыққан. Оскар жүлдесінің 4 мәрте иегері, кино саласының жілігін шағып майын ішкен маман Вуди Алленнің түсірілім алаңынан орын беруі атағы жер жарған әртістер үшін зор мәртебе. Брюсті қай түленнің түрткені белгісіз, бірақ актер сценарийді шаттамай келген көрінеді. Мұндай бейкәсібилікке шыдай алмаған кинематография ардагері бір сәтте Уиллисті айдап шығыпты. Қонған бақты ұстай алмау деген осы шығар. Әуелі актриса, кейін көп балалана, режиссер, одан соң продюсер болған Анджелина Джоли енді саясатқа білек сыбана кіріспек. Бұрыннан Біріккен ұлттар ұйымының құрамында жүріп қайырымдылықпен айналысқан Джоли бұл жолы шығармашылығында үзіліс жасап саясаткер атануға құлықты. Тіпті жұбайын Грециядан жеке арал сатып алу ойынан айнытып, Лондоннан жайлы үй қарастыруға үгіттепті. Жұлдызды жұп бала шағасымен Жаңа Орлеаннан жылдың аяғына дейін көшіп кетуге бел буған. Голливуд жақтан тағы бір жұлдызды тойдың дүбірі естіледі. Батыстық бақ Эва Мендестің саусағынан түспей жүрген сақинасына қарап осындай шешім шығарып отыр. Ерлі зайыптылар деген сөзді жақтырмайтын актрисаны сүйіктісі Райан Гослинг үйленуге ұсыныс жасап, райынан қайтарған болуы керек. Дегенмен 4 жылдан бері азаматтық некеде тұрып, Эсмеральда есімді қызды тәрбиелеп отырған жұлдызды жұп шаңырақ көтеру тойларының болатынын әлі растай қойған жоқ.
50 оттенков серого картинасының жұлдызы Дакота Джонсон дәріптесінен қалыспауды жөн санады. Голливуд жұлдызы тұрмысқа шықпаса да, сүйіктісін жолықтырған сында. Таяуда ғана Мэтью Хитпен жолын екі айырған актриса бұрынғы ғашығы Джейк Гилленхалмен қайта көңіл жарастырып жүр. Жүрегі жаралы Дакотаны кездесуге шақырған Джейктің бастап қамал іске асты. Ол арудың назарын өзіне аударталды. Адема Сейфулла, Ревю жаңалықтары. Қазақ эстрадасында тағы бір әнге таласу хикаясы басталды. Бұл даудың басты кейіпкерлері Индира Расылхан мен жас әнші Жанар Дәукеева. Күні кеше Индира өзінің инстаграм парақшасы арқылы аяғасынан «Қоштасу» атты әнінен айырылғанын айтып, Жанар есімді жас әншінің рұқсатсыз орындаған хабарлаған. Ал аталмыш әннің кімге тиесілі екенін әріптесі Серказ Аязбаев анықтап қайтты. Даудың шығуына себеп болған дәл осы қоштасу ән еді. Индира Расылхан өзінің инстаграм парақшасында былай деп бастаған болатын. Менің осы әнімді рұқсатсыз орындап жүргенін бүгін бірінші рет көріп өзім таңмын. Сонда бізде әншінің қадыры қайда деген ой мазалап отыр. Айтылып қойған әнмен танымал болғысы келіп жүрген Жанар Дәукеева. Ар жағын өздеріңіз саралаңыздар. Бұл тақырып әлеуметтік желіде бүгін қызу талқыға түсуде. Ал қоштасу деп аталатын әннің авторы композитор Бауыржан Өскенбековтен барлық мән-жайды сұрап көрдік. Бұл әннің тарихы авторлық құқығы менде, өзімнің әнім Индира ұсыныс деді. Мына өлеңге қызықтым, осындай қатты ұнады, жүрегіме қатты жақты деп. Индираға, Расылханға өзім арнайы айту құқығын бергем. Композитор жарты жыл бұрын жарыққа шыққан әнге қатысты даудан бүгін ғана құлағдары болып отыр. Звондадым Индираға. Жанар деген кім бұл? Қандай ән? Сөйтсе ол Жанар деген қыз. Бауыржан Өскенбековке бардым деген бе, одан алдым деген. Сонымен Бауыржан Жанарды танымайтын болып шықты. Жас әншінің өзі композиторды әлеуметтік желі арқылы бүгін танысумен кездесуге шақырған. Маған жазып, сәлеметсіз бе Бауыржан аға, мен Жанар есімді әншімін. Сізбен сөйлесім келіп еді, кездесе аламыз ба деп. Бүгін жазылған. Сағат 12-де. Менің жауабым да кім бұл? Не жайында сөйлесеміз? Көп қой ара, сіз Бауыржан Өскенбеков деген композиторсыз ба? Я деп мен айт. Сонымен араға сәл уақыт салып Жанар да сұхбатқа келді. Бұл жерде сазгер мен әнші арасында танысу да кездесу де болды. Сәлеметсіз. Жанар болады. Жанар? Иә. Бауыржан. Айта кетейік, бұл әнді Ақбота Керімбекованың туған күнінде естіген Индира Бауыржанға бірден ұсыныс тастап репертуарына қосып алған. Әннің авторы Индира Ақботаның достары, өздерінің достары, жақын достары. Мен білмеймін, мүмкін өзара келісіп, ол әнді өздеріне алып алатын шығар. Оны Индира өзі көре жатады. Ал қоштасу әнімен қос әншінің қайсысы қоштасатынын композитордың өзі айтсын. Қоштасу әнімен қоштаспай қояйық. Қоштасу әні авторлық менде, ал ән айту құқық жағы Индира Расылханда. Десек те әнге таласу хикаясы соңына жеткенімен Жанардың Индира әпкесіне деген өкпесі қара қазандай. Кешірім сұрайтындай, ондай дұрыс емес бір дүние жасадым или іс жасадым деп ойламаймын. Өйткені мен оған сразу звондадым. Ана парақшадан ана жазғандарын көрген кезде сразу хабарластым. Индира, мүмкін алып тастайсыз, мүмкін өзіміз өз ара шешеміз бұл сұрақты. Өйткені ол кісі де білген жоқ, мен де білген жоқпын. Енді түбінде мені ана жерге апарып тастап, мен қазір түк болмағандай, мен кешірім сұрай алмаймын. Серікқаз Аязбаев, Юлдаш Құдайбергенов, Ревю жаңалықтары. Талантты тасада қалдырмау керек. Қазақстанда тұңғыш рет балалар үйінің тәрбиеленушілеріне арналған әлеуметтік өнер мектебі ашылды. Енді олар вокал, хореография, актерлік шеберлік сабақтарымен қатар домбырада ойнаумен сурет салу үйренбек. Игі іске ұйытқы болған Айбек Есімов 5 жылда бері балалар үйінде ерікті ретінде биден сабақ беріп тегін қызмет еткен ол арнайы конкурсқа қатысып өз жобасын ұсыныпты. Шығармашылық орталығын ашу жөніндегі жоспары қолдау тапқан соң дереу іске қосқан. Қазірдің өзінде 15 бала бізден сабақ алып бастады. Алдағы уақытта олардың саны 100-ге дейін жетеді деп жоспарлап отырмыз. Қазір мұнда би, ән, домбыра мен актерлік шеберлік сабақтары басталып кеткен. Басты мақсат балалар үйінің тәрбиеленушілерін қарапайым отбасы баласынан ажыратпай теңдікті сақтай отырып өнерге баулу. Бүгін олардың шығармашылыққа деген талпынысын арттыру үшін әнші Айқын Төлепберген арнайы келіпті. Жас таланттар көкейдегі сұрағын қойды, пікір білдірді, өнерлерін де ортаға салып үлгерді. Балалардың көздері жайнап тұр, өнерге енді
жақын, әлі көздер биттір, сахнаға шыққанда да кішкене сондықтан болашағы жақсы бір үміт күттіретін азаматтар ретінде әрине білем, себебі көрініп тұр. Жаңада айтқаным, өнер деген адамды негізі шыңдай түседі, сондықтан балалардың өнерге жақын болған дұрыс деп ойлаймын. Бүгінгі айқын келген күн есімде көп сақталады. Мен ризамын, себебі осы би зала ашылды. Өскенде биші болғым келеді. Өзім ән айтып би билесем де сахнада еркін қозғала алмаймын. Айқын айтқан кеңестерді ескеріп, енді ештеңеден қорықпайтын боламын. Біз үшін бұл орталықтың ашылуы үлкен қуаныш. Енді ұстаздарымыз нағыз өнер адамы етіп тәрбиелейді деп сенеміз. Біз де еңбектене береміз. Аталған орталықта кез келген жас өнерпаз өз өнерін шыңдай алады. Абай Түзелбай, Ғани Қалуов, Ревью жаңалықтары. Нашествие 2015 рок-фестиваліне ревью бағдарламасы қос билетті 30-қа тігіп отыр. Ресейлік рокерлермен қатар қазақстандық өнерпаздар қатысатын шараның қонағы болам десеңіз, келесі суретке назар салыңыз. Нашествие фестивалі 10 жылдан соң қайта ұйымдастырылып отыр. Кеште ДДТ, Кипелов, Люмен, Пилот, Дельфин, Слот топтары мен Лампы оркестра және Спутник топтары өнер көрсетеді деп жоспарланып отыр. Рок-фестиваліне ревью бағдарламасы қос билет ұсынып отыр. Егер аталмыш кештің куәгері болам десеңіз, келесі сұраққа ең алғаш боп дұрыс жауап берсеңіз болғаны. Сонымен сұрақ, Кипелов тобының құрамы қанша адамнан тұрады? Дәл қазірден бастап дұрыс жауапты Инстаграмдағы Review News парақшасына жарияланған билет фотосының астына алғашқы боп қалдыруыңыз керек. Сәттілік тілейміз. Абай Түзелбай, Review жаңалықтары. Review бағдарламасын ертеңде көріңіздер. Ал мен Нұрсұлтан Ешжан өздеріңізбен келесі эфирге дейін қоштасамын. Амандықта жүздескенше.